Қосановтың жайын айттың қайта маған. Оған менің маңдайым шертілген жоқ. Қосанов сайлауда рас бір алдады. Одан басқа зиянын келтірген жоқ. Сенің елбасың сияқты бір жан досым Алтынбек Заманбекті өлтірген жоқ. Дулат Ағаділдерді аттырған жоқ, қазақтың байтақ жерін саттырған жоқ. Кәсіпкерлер бастаған жұмыстарды туыстары тартып алып жаптырған жоқ. Қосанып халықты бір лақтырғанмен Назарбаевтай 30 жыл лақтырған жоқ. Саналмай басылады ау қадамдарың, осындай мет сөздерің адалдарым. Соның бәрін мен білдіріп тастағандай ұялмай кеп айтасың маған бәрін. Жюриде ағаларың жоқ қой бір жан. Жақсы қып жіберетін жамандарын. Бір жан байқап сөйле, ойлап сөйле. Сендердің өтіп кеткен замандарың айқай ай ай. Бай туып достым асағым батты, келе сап неге кеудемнен қақты, қаңтарда мені тығылдыңды, тығылдың ғой деп, бәлесін неге осылай жапты. Қаңтардың жайын біліп алнақты, ол кезде билік халықты сатты, әкімдікті де өздері жақты, терезені де өздері шақты. Өздері шақты, өздері жақты, айыпты бірақ халыққа тақты, экстремистсің деп, террористсің деп, мылтықпен атты, түрмеге жапты. Айтатын болсам қаңтардың мұңын, емі жоқ жара мәңгілік мұңым, түрмеге жапты, сабалап бітті, қазақтың қанша қызы мен ұлын. Қуат Найманды таяққа жықты, Жанболаттарды түрмеге тықты, елді тонаған екі жүзділер тағы да судан таза боп шықты. Тоқаев бәрін ұғамын деді, жаңа Қазақстан құрамын деді, байлықтың бәрін елге қайтарып, қазақты бақты қыламын деді. Билік пен халық жарасын дедім, өлеңім қырдан арассын дедім, бәрін де қойшы, бәрін де айтарсың, қазаққа құдай қарасын дедім. Өзімнің сырым өзіме мәлім, жауабым болсын сөзіңе жалын. Қаңтарда мен де қалада жүрдім, көзіммен осының көріп көзіммен бәрін. Сендер де біздей іргеледіңдер, жайымды біліп біргемедіңдер, қанша қырылып ел жатқан кезде біреуің тағы үндемедіңдер. Осылай сөйлеп ақыным ізгі, таң қалсын сөздің татымы бізді. Сендер сияқты бір жан-жан біз, бірақ сендердей біздер, бірақ бір жан-жан өртеген жоқпыз театрымызды. Көңілді жөнбе қайтару болса, жарасар сөзде қайтарым болса, мақсатың бізді тойтару болса, қаңтардың жайын саған берейін, шамаң жетсе егер айтарың болса.